Алдыңғы видеомызда псориаздың туындау себебі ішкі органдардың, әсіресе тоқішектің ластануы, қанның бұзылуы деп айтқан болатынбыз. Енді бірінші қолданатын өнімдеріміз тоқішек тазарту шайы, тыныс органдарын, асқазан ұйқы без көкбауырды, бауыр мен өтті, бүйрек және қуықты, әрі селенге бай, иммунитетті көтеретін көк шайымызды қолданатын боламыз. Оған қоса жетіспеушіліктің орнын толтыратын, әсіресе басым болып кетуші минералдар, микроэлементтерді балансқа келтіретін, теңестіретін дәрумендерімізді қолданамыз. Енді клеткаларымызға кислород тасымалдайтын, әрбір тәуліктік нормада ағзамыз қажет ететін низкомолекулярный су ішеміз. Өлі клеткаларымызды тірілтіп, ауру клеткаларымызды сауалтып, терімізді қалпына келтіретін биофотонды киімдерді қолданамыз. Биофотон деген не дейтін болсаңыз, біздің профильде биофотон туралы толық ақпарат видеосы бар. Осылайша, псориазға комплексті өнімдер қолдана отырып, псориаздан түбегейлі жазылатын боламыз. Бұл видеода псориаз ауруына тоқталып өттік. Келесі видеода қай ауруға ақпарат бергенімізді қалайсыз? Комментарийге жазып өтіңіз.